кеш сағат 9-да Қонаев даңғылының бойында Төреқұлов көшесіндегі көпірге жақын жерде жол апаты орын алды. Мұнда Jeep Lexus 470 және Toyota Camry көліктері соғысып қалған. Екі автокөлікте бір бағытта 90 көшесіне қарай кетіп бара жатады. Сөйтіп жолдың 3-ші жолағында кетіп бара жатқан Toyota өзінің сол жағында кетіп бара жатқан Lexus-ты жібермей солға қарай бұрыла бастайды. Соның салдарынан екі көлік соғысып қалып, теріс қарап бұрылып қалды. Lexus-тың артқы дөңгелегі жұлынып кетті. Бұл жол апатының салдарынан Toyota-ның жүргізушісі жарақат алып, оны жедел жәрдем дәрігерлері ауруханаға алып кеткен. Қазір оқиғаның қалай болғанын полиция қызметкерлері тексеріп жатыр. Ал арада 30 минуттай уақыт өткен соң тағы бір жол апаты Бәйдібек би көшесі мен Назарбеков көшесінің қиылысында орын алды. Мұнда үш автокөлік Opel Vectra, Deo Nexia және Mitsubishi Galant соғысып қалған. Жүргізушілердің айтуынша Opel Vectra көлігі Бәйдібек би көшесінің бойымен зообақтан қалаға қарай, ал Nexia оған қарсы бағытта келе жатқан. Осы сәтте Mitsubishi көлігінің жүргізушісі Нұрсәттен шығатын Назарбеков көшесінен келген. Запарк жоқ бар ғой. Жоқтан келе жатырмын. Мен мына жерде уже маркетинг қой. Мен өттім, мына машина тоқтады. Өттім, мына қамын. Қандай машина өткен? Машина мына жақтан. Nexia. Абырой болғанда бұл қақтығыстан адамдар зардап шеккен жоқ. Дегенмен автокөліктерге едәуір материалдар шығын келді. Қазір полиция қызметкерлері қай жүргізушінің кінәлі екенін анықтап жатыр. Тағы бір жол апаты күндізгі сағат 11-лер шамасында Қожанов көшесінің бойында Бауыржан Момышұлы даңғылының қиылысына жақын жерде орын алды. Мұнда Toyota Camry 40 және Deo Nexia көліктері соғысып қалған. Олар Қожанов көшесінің бойымен бір-біріне қарсы бағытта келе жатқан. Куәгерлердің айтуынша, стадионға қарай келе жатқан Camry көлігінің жүргізушісі алдында тұрған көліктен айналып өтпек болғанда жолдың қарсы бағытына шығып кетеді. Сөйтіп Nexia-мен соғысыпты. Құдай сақтағанда бұл апаттан адамдар зардап шеккен жоқ. Дегенмен көліктерге едәуір материалдық шығын келді. Шымкенттің жол патрульдік полициясының қызметкерлері көлік ұрлау әрекетін ізін суытпай ашты. Бұл қылмыс жайлы суыт хабар түн ішінде келіп түскен. Сағат 12 шамасында Астырлы кезекші бөлімінен 16-шы мөлтек ауданда ВАЗ-2106 автокөлігі заңсыз иелену деген хабарлама түсті. Хабарлама түсе салысымен Абай ауданында экипаждарды жұмылдырып, Алпысбаева Темірлан тас жолының бойында ақ Жигули ұсталды. Көлік ұрысын ұстау үшін 4 полиция экипажы жұмылдырылды. Соның нәтижесінде жас жігіт қолға түсіп отыр. Ол өзінің көлікті не себепті ұрлағанын нақты түсіндіріп бере алмады. По какой причине угнали машину? Опа. Отвечай на вопросы. А? Сам не понимаю. А как скрыли машину? А? Как скрыли машину? Она открыта была. Тәртіп сақшылары қолға түскен жігітті Абай полиция бөліміне алып кетті. Енді тергеушілер қылмыстық іс қозғау мәселесін қарастырып жатыр.